мемлекеттің миллиардтарын депозитке салып миллионда пайда тапқан салдарынан қаржыландыру кешігіп мемлекеттік бағдарламалар уақытылы орындалмаған пен күрес агенттігі аграрлық несие корпорациясының басқарма төрағасы Нармухан сарыбаевтың құйтырқылығын ашты тергеу мәліметтері бойынша 2017-2018 жылдары ол бес бүтін оннан миллиард теңгені банкке депозитке салған сөйтіп елу миллион теңге банк сыйақысымен тағы біреуден 11 миллион теңге пара алған ал былтыр оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығының басшылығына келгенде дәл осындай жолмен бір миллиард теңгені депозитке салыпты одан түскен пайданы қалтасына басқан қазір сарыбаев екі айға тергеу абақтысына қамалды